Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бір жасағаннан дәмді болып шығатын оладьи пісіреміз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен екі жұмыртқаны жарып аламыз. Венчикпен жақсылап араластырамыз. Енді екі ас қасық қант қосамын. Қантты ұнатсаңыздар, қалауларыңызға байланысты 3 немесе 4 қасық қосуға болады. Айран құямыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Енді шым-шым тұз саламыз. Енді ұнды саламыз. Ұнды аз-аздан салып, араластырып отырыңыздар. Түйіршік болып қалмауы керек. Осылай венчикпен жақсылап араластырыңыздар. Онын салғаннан кейін осылай жақсылап араластырып жіберіңіздер. Ас содасы. Тағы да араластырамыз. Неке қараңыздар, жақсылап араластырыңыздар. Түйіршігі қалмауы керек. Неке қараңыздар, қандай бір тегіз әдемі болып шықты. Теп тегіз ешқандай түйіршігі қалмады қараңыздар. Осындай болып шығуы керек, сонда сіздің оладьиларыңыз бір келгі әдемі болып шығады. Табаға кішкене ғана майды құйып, енді оладьиларымызды пісіріп аламыз. Неке осылай біраз қасықтан толтырып құйып, қаласаңыздар майын көбірек құйып, пісіріп алуларыңызға болады. Немесе әр оладьиді салғанда осылай аз-аздан май құйып, майды ұнатпасаңыздар осылай да пісіріп алуға болады. Астындағы отын орташа етіп қойдым. Енді қақпағын жабамыз. Кішкене 5 минуттай қалдырамыз. Екі жағын осылай аударып отырып пісіріп аламыз. Не қараңыздар, екінші жағы да дайын. Оладьиларымыз дайын болды. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Неке қараңыздар, қандай әдем болып шықты. Бестің шайына немесе таңғы асқа сұнуларыңызға болады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Эльмира. Келесі видеоларда кездескенше. Астарыңыз дәмді болсын.